Баршаңызға қайырлы күн. Сіздермен бірге Ақнұр. Бүгін сіздермен өте дәмді бір жасағаннан шығатын мамықты жұмсақ творожный пирогтың рецептімен бөлісетін боламын. Ең алдыменен бөлме температурасындағы 2 жұмыртқаны салып, оның үстіне қант саламыз. Миксердің көмегімен жақсылап көпшітіп араластыратын боламыз. Қантымыз жақсы еруі керек. Бөлме температурасындағы сүтті құйып, жақсылап миксердің көмегімен араластырамыз. Одан кейін күнбағыс майын құйып, тағы да миксердің көмегімен көпіргенге дейін араластыратын боламыз. Дәміне қарай ванилин қоссаңыздар болады, әдемі иіс, дәм беріп тұрады, және де разрыхтитель. Одан кейін ұнымызды азыздан сала отырып миксерлейтін боламыз. Тез дайын болатын әрі қарапайым рецепт. Қонақтар келген кезде бірден жасай саласыз. Бізде сметана тәріздес қою қамыр пайда болады. Осы қамырымызды табамызға орналастырып алатын боламыз, бір тегіс етіп, және де пешімізді алдын ала қыздырып қоямыз. Келесі кезекте бізде творожный начинка, творогымызға қант, жұмыртқа және де кукурузды крахмалды салып, блендердің көмегімен жақсылап езіп аламыз, және де кондитерский мешокқа ыңғайлап салып, оны дайын қамырымыздың үстіне орналастыратын боламыз. Өздеріңіз қалаған кез келген кескінді жасасаңыздар болады. Мен осылай 4 бұрышты етіп кескін жасайтын боламын. Алдын ала қысып тұрған пеште 180 градуста 30-35 минутта пісіріп аласыздар. Бір жасағаннан өте керемет және нәзік болып шығады. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Қонақтарыңызды және де үй ішілеріңізді таңғалдыратынына сенімдімін. Дәмді әрі әдемі көріну үшін бетіне сахарный пудра сеуіп қойсаңыздар болады. Осындай өте нәзік әрі жақсы көтерілген пирог бізде дайын болды. Баршаңызға ас болсын. Менің каналыма тіркеліп, менің қазақша каналымды қолдап кетулеріңізді сұраймын. Алда өте қызықты және де қарапайым рецептермен бөлісіп отырамын.